Астана опера халықаралық опера академиясында талапкерлерді іріктеу жүріп жатыр. Тыңдау тамыз айында онлайн режимінде басталды. Үміткерлерді Тимур Урманчеев, Фернандо Кардейро Опа, Анатолий Гусев, Азамат Жылтыркөзев және Франческо Медда сынды атақты отандық және шетелдік педагогтар мен классикалық вокал жаттықтырушылары бағалайтын болады. Конечно, разные подготовки. Әрине, үміткерлердің дайындық деңгейі әртүрлі. Оқуларын тәмамдап, театрларда өнер көрсетіп үлгерген жас солистер де бар. Сонымен қатар тәжірибесі әзірге жоқ, жоғары курс студенттері де бақтарын сынап жатыр. Түрлі елдерден өтінім жіберген талапкерлердің вокалдық деңгейлері де әртүрлі. Біз солардың ішінен ең үздіктерін таңдап алатын боламыз. Бүгінде опера академиясына әлемнің 9 елінен 72 өтінім келіп түскен. Олардың ішінде Греция, Италия, Израиль, Ресей, Украина, Беларусь, Өзбекстан және Қырғызстан елдері бар. Айта кету керек, үміткерлердің басым бөлігі қазақстандықтар. Большой отбор на второй тур. Енді алда байқаудың екінші кезеңі өтеді. Онда орындаушыларды жанды дауыста таңдайтын боламыз. Олар Астана опера театрының үлкен залында рояльдің сүйемелдеуімен өз өнерлерін көрсетеді. Осылайша ақтық сынға үміткерлердің шектеулі саны ғана жолдама алады. Үшінші кезеңде олар театрымыздың симфониялық оркестрімен бірге операдан ариялар орындайды. Үшінші кезеңге тек 20-ға жуық өнерпаз жолдама алады. Өйткені беделді академияда білім алуға ниетті үміткерлердің саны көп. Ұйымдастырушылардың айтуынша, іріктеудің барлық үш кезеңінен сүрінбей өткен өнерпаздар 4-ші қазаннан бастап академиядағы оқуларын бастайтын болады. Вигмор Холдың сахнасында ансамбль 12 ұжымы өнер көрсетті. Шекті аспаптар ансамблі беделді сахнада осыған дейін бірнеше концерт өткізген. Өнер ұжымы ашық аспан астында өткізген тікелей трансляциялар мен іс-шаралар арқылы көпке танылған. Бұл жолғы кеште музыканттармен бірге Ұлыбританияның ең үздік сопраноларының бірі опера әншісі Мари Биван өнер көрсетті. Концерт бағдарламасына Кейт Уитлидің «Күзгі әндер» атты шығармасы енді. Бұл туындыны композитор ансамбль құрамына арнап жазған. Сонымен қатар кеште Бенджамин Бриттен мен Франц Шуберттің асқақ шығармалары ұжымның өңдеуінде шырқалды. Қызықтысы атақты опера әншісі Мари Биван Экспо 2017 көрмесі кезінде елордада өнер көрсетті. Сол кезде ол британ скрипкашысы Томас Гульд, қазақстандық виолончельші Сәнді Тоқанова және француз пианиношысы Жюльен Кантенмен бірге концерт берген. Елордада ғарышқа жол атты бірегей жоба бастау алды. Ол Юрий Гагарин мен Герман Титовтың ғарыш кеңістігін бағындырғанына 60 жыл және қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіровтің ғарышқа ұшқанына 30 жыл толуына орай ұйымдастырылды. Ауқымды жоба екі көрмеден тұрады. Онда 50-ден астам түрлі жанрдағы туындылар экспозицияланған. Көрменің бірінші бөлімі космонавтика музейіндегі ұсақ бөлшектер экспонаттар атынан сторителлинг деп аталады. Первая выставка, она больше. Бірінші көрме фото құжаттардан тұрады. Мұнда Мәскеудегі космонавтика музейі ұсынған жұмыстар қойылған. Бұл музейде ұсынылған жәдігерлердің тарихы туралы көрме. Мысалы, ойыншық қызыл телефон. Бас кезінде мән бермеуіміз мүмкін. Алайда ол көп жылдары Сергей Королевте сақталған. Өйткені бұл телефонды кезінде Юрий Гагариннің қызы оған үнемі байланыста болу үшін сыйға тартқан екен. Міне, фото құжаттарда осы сынды әрбір ескерткіш туралы, оның тарихы туралы ақпарат берілген. Жобаның екінші бөлімінде қазақстандық талантты суретшілердің жұмыстары экспозицияланған. Сонымен қатар көрмеде Украина, Ресей, Швейцария және Италия елдерінің 18 шеберінің туындылары ұсынылған. Жобадағы қызықты жұмыстардың бірі суретші Асхат Ахмедияровтың инсталляциясы. Ол Марсқа ұшу үшін қазақстандықтар жинаған 7 чемодан түрінде ұсынылған. Біз Инстаграм арқылы, Фейсбук арқылы жарнама жіберген кезде осындай суретші, мынандай инсталляция жинастырады, шабандоздарыңызды тапсырыңыздар деген кезде, өзімен қатар ең керекті заттардан басқа ең қымбат және қызықты зат бар болса жақсы болар еді дегендей өзіміздің ұсынысты айтқан едік. Сол кезде бұл жерде енді қарасақ, кейбір кішкентай кезінен бастап ойнаған ойын алыпты, мысалға тағы да бір қыздар алып келді, мысалға Анар деген, ол жаңағы портрет жұмыспен ішіне андай маймен қаз алып келген. Елордалық Мәскеу бизнес орталығының үшінші қабатында орналасқан бірегей көрме 25 қазанға дейін жалғасады. Кіру тегін. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. 18 қыркүйек күні Астана балет театрында «Махаббат туралы аңыз» қойылымы өтеді.
Өркен театр студиясының артистері 18 қыркүйек күні көңілдес әйел спектаклін сахналайды. Ал Қарағанды музыкалық комедия театры 18 қыркүйек күні Труфальдино қойылымын көрермен назарына ұсынатын болады.